Маңғыстауда кәсіпкерлік нысандарда карантиндік шектеулер күшейтіледі. Ашы қосымшасы енгізілмеген нысандардың жұмыс уақыты қысқарады. Мәселен, мейрамхана, дәмхана, жазға террасалар мен қоғамдық тамақтану орындарына таңертең 9-дан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істеуге рұқсат. Онда да келушілер 50%-дан аспауы шарт, діни нысандарда ұжымдық іс-шаралар өткізуге тыйым салынады, ал ашы қосымшасы енгізілген кәсіпкерлік нысандарда өзгеріс жоқ. Дегенмен санитарлық талап баршаға ортақ. Өңірде эпидахуал күннен күнге күрделеніп барады. Өткен тәулікте 81 адамнан қатерлі індет анықталды. Облыста вирусты жұқтыру көрсеткіші 23%-ға артқан. Бас санитарлық дәрігердің жаңа қаулысы сенбіден бастап күшіне енеді. Барлық шектеулер осы бірінші қосымшадағы мен кәсіпкерлік объектілер, мемлекеттік квазисекторлар барлық осы көрсетілген қосымша бойынша жұмыс атқарады. Яғни қазір Маңғыстау облысы аумағында аурудың күрт өршуіне байланысты сары аймақта бола тұра қызыл аймақтың шектеулерімен жұмыстар жүргізіледі.